Елордадағы жол апатынан зардап шеккендердің үшеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Олардың өздігіне демалуы қиындаған соң тыныс алу аппаратына қосылған. Қалалық номері 2-ші аурухананың бас дәрігері Иван Лидің айтуынша, қазір олардың жағдайы тұрақты көрінеді. Науқастардың жағдайын білу үшін медициналық мекемеге қала әкімі Бақыт Сұлтанов пен денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов арнайы келді. Олар әр азаматтың жағдайымен жеке-жеке танысып, қажетті көмектің барлығы көрсетілетінін айтты. Бізге мәлім болғаны, кешегі көлік оқиғасы орнынан номері 2-ші ауруханаға барлығы 29 жолаушы жеткізілген. Трое человек у нас находится в тяжелом состоянии сейчас в отделении реанимации. Үш адам жансақтау бөлімінде, тағы екеуі хирургияда жатыр. Кеше өмірлеріне қауіп төнген соң 5 науқасқа шұғыл операция жасадық. Тағы бірнеше операция жасау жоспарланып отыр. Қазір барлығының жағдайы тұрақты.